мына диванға майшамның балауызы тамған екен. Соны мұзбен алып көреміз. Мұзды қойып қоямыз. Мұзды ала тұрып. Мұзды алғаннан кейін бұшақпен ақырын шығып қатып қалған парафинді алып тастап керек. Парафин қатты мен. Мұзбен обработка жасап алғаннан кейін мен осындай жағдай болды. Енді олдақтың қалғаны мұндай салфетка, үш қабат салфетка салып қағаз. Оның үстінен түкпен басамын. Сонда балауыз температурадан ериді де қағаз сүлгіге ауысады. Міне мұзден, одан кейін үтікпен жасағаннан кейін осындай жағдайға жетті. Бұдан артық болмайды енді. Өйткені мұны бұлғары, нубук деген бұлғарыдан жасалған. Май сіңіп кеткен, ары қарай парафиннің майы енді олардан артық алынбайды.